Маңғыстау облысында мектеп басшысы бола тұра кәсіпкерлікпен айналысқан директорға 400 мың теңгеден астам айыппұл салынды. Әкімшілік жазаға тартылған директор Мұнайлы ауданындағы білім беру ұйымдарының бірін басқарады. Ол былтыр жаздан бері мемлекеттік кірістер басқармасында жеке кәсіпкер ретінде тіркелген. Оның бизнеспен айналысқаны анықталды. Сот мұны заңсыз деп таныды. Сыбайлас жемқорлыққа іс-қимыл туралы заңының 13-ші бабында көрсетілген анық түрде мемлекеттік қызметте қызмет атқаратын тұлғаларға кәсіпкерлікпен айналысуға тыйым салынған 104-ші бабымен 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде әкімшілік айыппұл жазасы қолданылды.